Транспонсор бүгін бізде қонақта облыстық балалар ауруханасының балалар кардиохирургы Мақсат Өмірбаев. Саламатсыз ба, студиямызға қош келдіңіз. Саламатсыздар. Қымбатты көрермендер, жалпы балалар арасындағы жүрек ауруы туралы тақырыптарыңыз, сұрақтарыңыз болса, осы тақырыпқа байланысты қазір хабарласыңыздар. Білікті студиямыздағы білікті маман сіздің сауалыңызға жауап беруге дайын. Сонымен аға сұхбатымызды бастасақ, қазір дәрігерлер дабыл қағып жатыр. Балалар арасындағы туа бітті жүрек ақаулары көбеюде дейді. Бұның басты себебі неде? Соған тоқтала кетсек. Бүгінгі таңда туа бітті жүрек ақаулары өте көбеюде. Оның негізгі себептері әлі нақты дәлелденбеген. Дегенмен статистика мәліметтеріне қарағанда бірнеше факторлар бар. Олар жаңағыдай вирустық аурулар, одан кейінгі генетикалық аурулар, анасынан баласына немесе әкесінен баласына берілетін, және әлеуметтік факторларға кіреді, және ананың ағзасында болатын анемия кәдімгі, одан кейінгі ұрық ішілік инфекция дейді. Сол нәрселер, мас күнемдік, шылым шегу, нашақорлық сияқты бірнеше факторлары бар. Яғни анадан балаға берілгенде жүктілік кезінде шаранадағы жүрек ауруының пайда болу себептері ғой бұл, иә? Иә, өйткені алғашқы 3 айлық кезінде баланың іштегі кезде 2 апта мен 8 аптаның арасында жүректің анатомиясы қалыптасады. Сол кезде болатын әрбір анаға дискомфорт ол жүректің структурасының бұзылуына, қалыптасуына кері әсерін тигізуі мүмкін. Сондықтан осы кезеңді өте мұқият өткізу керек деп есептеймін. Түсінікті. Және де дәрігерлер айтып жатады, осы туа бітті жүрек ақауын емдеу үшін көбіне балаларға ота жасап жатамыз дейді. Бұл қаншалықты рас? Жалпы осы туа бітті жүрек ақауына шалдыққан балаларға ота жасаудың қажеттілігі неде, соны түсіндіріп айтып кетіңізші бізге. Жалпы жүрек ақауының жиілеп кездесуі негізінен біріншіден бұрынғы ертеректе ол диагностикалық әдістер әлсіздеу болатын, сондықтан оның барлығы шетінеп кететін еді, оның нақты себебі ешкім білмей қалатын еді. Ал қазіргі таңда біріншіден диагностиканың дамуы, диагностиканың алтын стандарты деп айтылады, УЗИ аппаратының өте дамуы, және ананың іштегі, баланың анасының ішіндегі кездегі антенатальды диагностиканың дамыған әсерінен баланы біз ертерек анықтаймыз. Кейбір жағдайда ауыр түрлері, күрделі түрлері кездессе ақаудың, ол кезде біз жүктілікті үзуге кеңес береміз. Ол 20-21 аптаға дейін. Ал одан кейінгі жағдайда, білмей қалған жағдайда туылып жатса, ол кезде оның түрлері бар. Жеңіл, орташа, күрделі түрлері. Ал күрделі түрлерінде біз оны соңғы 2-3 жылда біз өзімізге... Мақсат Маратұлы, кешіріңіз, сөзіңізді бөлем, көрмейміз әрекен, тыңдап отырсақ. Саламатсыз ба? Саламатсыз, сұрағым бар еді, дәрігерге. Тыңдап отырып айта беріңіз. Осы мен алған баласы кішкентай туылған кезде туылды. Сол кезде жүрегінде тесігі болды да. Қазір 4-ке келді, бірақ әлі бітелмей жатыр. Ол бітеле ма, күту керек пе, әлде ота жасау керек пе? Түсінікті. Ол көрермендерге қандай кеңес береді? Жалпы жүрек ақауының бірнеше түрі бар, 50-ден астам түрлері бар. Оның жүрек тесігінің кездесуі ол 30-40% кездеседі. Яғни оны біріншіден бізге келулеріңіз қажет. Ол себептен оны біз УЗИ аппаратымен көреміз. Ол қаншалықты жүректің ішіндегі давлениесі дейміз, яғни қысымы жоғарылап жатқан жағдайда, және өкпеге кері әсерін тигізіп, өкпе гипертензиясы туып жатқан жағдайда оны ертерек біз отаға алуымыз керек. Оның керекті параметрлері бар, яғни өлшемдері. Егер жүрекшеаралық перденің дефектісі, яғни кемістігі 4 мм-ден, 5 мм-ден жоғары болған жағдайда біз оны соңғы методика, яғни эндоваскулярлы әдіс дейді, сол арқылы жабуды нұсқаймыз. Ал одан жоғары болған жағдайда оның сол эндоваскулярлық әдіске қарсы көрсеткіштер болған жағдайда біз оны ашық түрде отаға алуымыз мүмкін. Сондықтан бізге хабарласуыңызға болады. Ота демекші болса, ары қарай тақырыбын жалғастырсақ, туа бітті балаларға ота жасаудың қажеттілігі. Туа бітті ота жасауға қажеттілік жылына бізде жалпы есеп бойынша облысымызда 500-ге жуық туа бітті жүрек ақауымен балалар туылады. Оның 40%-дайы күрделі ақаулар болып табылады. Күрделі ақау болғандықтан олар бір орташа есеппен алғанда
бір жылға дейін ота жасамаса шетінеп кететін балалар. Ал оның бір аптаға дейін шетінеп кететін балалар болады. Ол жаңағы ірі магистральды артерияларын ауысып түсуі, одан кейін өкпе бағанасының атрезиясы дейді. Сол сияқты күрделі пороктар болған жағдайда біз оны ертерек операцияға аламыз. Түсінікті. Ал бізде балаларды көбіне қандай жүрек аурулары кездесіп жүрсе, біздің облыста? Біздің облыста барлық жүрек ақаулары жиі кездеседі біріншіден. Себебі бізде туылу көрсеткіші басқа облыстар қарағанда жоғары деңгейде. Сондықтан оның қатынасы да жоғары. Өйткені әрбір мың туылған балаға, тірі туылған балаға 7-8 жүрек ақауымен туылатын балалар кездеседі. Сондықтан ал бізде 2014 жылға дейін біз 10 килодан жоғары алып жатсақ, қазір одан бері біз неонатальды кардиохирургияны бастадық. Сондықтан біз 3 килодан жоғары және шала туылған балаларды отаға алып жатырмыз. Түсінікті. Көрермендерге айтарымыз, тағы да еске сала кетейік, біздің сұхбатымыз тікелей эфирде, сондықтан балалар арасындағы жүрек ауруына қатысты сауалдарыңызды жолдай отырыңыздар, біз сіздерді тыңдауға әзірміз. Сондай-ақ студиямыздағы білікті маман сіздердің сауалдарыңызға міндетті түрде жауап айтады. Ал енді осы облыстық балалар ауруханасында балалар кардиохирургиясы бар, осы кардиохирургияда қалай емдейсіздер балаларды, осындай жүрек ауруына шалдыққан балаларды? Жүрек ақауына шалдыққан балаларды біз бірінші жаңағыдай поликлинический звено дейді, емханалық звено, содан бастап біз диагностикалаймыз, емханадан бастап, одан кейінгі оларды өзіміздің ота қажет жағдайда өзімізге қарай ұсыныс жасаймыз. Қазіргі таңда ата-ананың құқы қай жаққа барып ота жасатса да, біз жалпы жылына 300-ге жуық ашық жүрекке ота жасап жатырмыз. Ал эндоваскулярны хирургия дейді, соңғы жақсы деңгейде дамып келе жатқан сала, оған былтырғы 2016 жылы бізге жұмыс қойылды, ол салада 70-ге жуық ота жасалды. Олар жаңағы оклюдер дейді, сол нәрсемен дефектіні жабу, одан кейінгі диагностикалық бағытта оның қызметі бізге өте зор. Және мини-инвазия дейді, яғни жарақаттау және ашық түрдегі отаға бармай, жеңіл түрде ота жасап, 3-4 күнде баланы ауруханадан шығарып жіберу. Бізде республикалық ғылыми орталықтарға, ұлттық ғылыми кардиохирургия орталыққа және ұлттық ғылыми медициналық орталыққа және Алматыдағы педиатрический институтқа жылына 300-ге жуық баланы, 200-ге жуық баланы жібереміз. Ол күрделі ақау лар болып табылады санавиация желісі бойынша. Ал өзімізде 300-ге жуық ашық түрде ота жасалып жатыр жылына. Ал бұл жасалып жатқан оталардың нәтижесі қандай? Балалар ота жасап болғаннан кейін қаншалықты сауығып кетіп жатады? Сіз не айтар едіңіз осы жөнінде? Оның жалпы екі түрі болады кез келген оталының: паллиативті және радикалды деген. Радикалды түріне біз көп мән береміз, өйткені бір этаптан жасалынатын ота ол қайтып екінші этапқа келмейтін. Ал бір этаптан екінші, үшінші этаптан болса, олар тағы да кешіріңіз, сөзіңізді бөлемін, көреміз сізді алсақ. Саламатсыз. Саламатсыз ба? Сұрағым жолдаңыз. Мен балам жасы қазір 11-де. Содан сұрағым бар еді. Осы көкірек тұсым шаншиды деп көп айтады. 7-8 жасар баланы апарып тексертуге болады ма екен? Түсінікті. Шынында да көрмеміз айтқандай, балаларда жүрек ақауын қалай анықтау, бір белгілері бар ма? Балаларда жүрек ақаулары көбіне аудандық деңгейде, ауылдық деңгейде осы мәселелер көп кездесіп жатады да, ол мән берілмей жатады. Негізінен балалардың жүрек ақауына алғашқы кезде 3-4 жасқа дейін көп ентігуі, одан кейін балалардың тез ауруы, шаршап қалуы сияқты негізгі белгілері. Одан кейін жаңа тырнақтардың домбығуы, аяқтардың ісінуі сияқты белгілер байқалады. Ал одан кейінгі жағдайда, яғни компенсация жүйесі жұмыс жасап, бала соған үйреніп қалады да, көп уақытын жоғалтып алады. Өкпе гипертензиясы дамиды, ең біздің қорқатын нәрсеміз. Ал қандай да осы белгілердің, айтылған белгілердің біреуін байқаған жағдайда міндетті түрде бізге келу керек. Ең бірінші, жаңаға тағы да қайталап өтем, УЗИ аппараты арқылы біз көруіміз керек. Ал УЗИ аппаратының одан да дәлірек мағлұмат керек жағдайда, жаңағы зондирование дейді, катетерлеу, жүрек қуысын катетерлеу контрастты зат арқылы жіберіп,
оның толық анатомиясын, қысымдарын өлшіп, біз толық мағлұмат береміз. Сұхбатымыз аяқталуға жақын, сөз соңында айтып кетіңіз, пайдалы кеңес. Жүрек ауруын алдын алу үшін не істеу қажет? Ата-аналар, балаларға не айтар едіңіз? Ата-аналар, балаларға ең бірінші жүктіліктің алғашқы үш айлығында, жалпы жүктіліктің барлық кезеңі болсын, салауатты өмір салтын ұстану, олар жаңағы вирустық аурулардан, әлеуметтік факторлардан өзін оқшау ұстау, оның ішіне жаңағы маскүнемдік кіретін, нашақорлық, шылым шегу, және дұрыс киініп жүру осы нәрселер кіреді. Сондықтан сол нәрселерді жақсы сақтаса, олардың яғни алғашқы жүктілік пен екінші жүктіліктің арасын интервалын сақтаса, осы нәрселердің барлығы дұрыс болу керек ағзаға. Ал диагностикалық әдіс тағы бір біздегі аудандық деңгейлерге керек нәрсе, ол УЗИ аппараттарымен толық қамтамасыз етіп, және кардиолог мамандарды детский, яғни балалар кардиологын, оның үстіне педиатрларды жақсы дамыта беру. Мақсат Маратұлы, рахмет үлкен сізге. Қашанда сіздердің науқастарыңыз, жүрек ауруына шалдыққан балаларымыз аз болсын дейміз, балалардың ата-аналарында ден сау болсын дейміз, сіздер жасап жатқан емнің тек жақсы нәтижесін көре берейік. Ал сізге мынау отырар телеарнасының атынан оңтүстік Рабат газетін сыйға тартамыз. Оқи жеріңіз. Рахмет.